Шаянда ерекше бір нысан бар. Ол әйгілі Аппақ Ишан мешіт медресесі. 19-шы ғасырдың 80 жылдар салынған бұл ғимарат алғашында балларды оқытып, оларды діни сауатлыққа тәрбиелеу үшін еңсеттіктеді. Ол үрдіс 1926 жылға дейін жалғасты. Алайда сол тұстағы саясат оның әрі қарай лайықты қызмет етуіне мүмкіндік берген жоқ. Іргетасы мықты, қабырғасы қалың ғимарат бүгінгі дейін талай тарихты бастан өткерді. Таң тамаша нысанда біздің түсірілім тобымыз болып қайтты. Бір замандарда бұл жер қоймада болған, кейінірек оқушылар сарай болып барып тез өзгерген, тіпті бұл мешіт адам қамайтын абақтында қызметін атқарып түрмеде болған екен. Тек кейінен ғана тарихи нысан аудан әкімдігіне өтіп, қазір бұл жер аудандық тарихи өлкетану мұражайы болып өзгерді. 1982 жылы мәдениет министрінің орынбасары Өзбек Әлі Жәнібеков деген ағамыз сол кісі Шаянға бірнеше рет келіп жүріп осы бос тұрған тарихи ескерткішті біздің ауданымызға кілемнен жасалған тоқыма бұйымдар мұражай етіп ашып берген. Міне сол 35 жылдан бері музей қызметін атқарып келе жатыр. Мұражай қорында бүгінде 4000-ға жуық жәдігер бар. Солардың ішінде мына бір белгісіз мақұлықтың бас сүйегі жұмбақ көрінеді. Мына менің қолымда тұрған белгісіз мақұлықтың алып бас сүйегі осы ауданға қарасты Кеңсай елді мекенінен табылған. Мұны сол ауылдың тұрғындары көктем кезінде арық қазып жүрген кезде тауып алған. Әзірге бұл қандай мақұлықтың басы екендігі белгісіз осы музейде тұр. Бірер жұрт оны түйенің басы деп болжам айтқанымен бас сүйектің ерністері сояудай ұзын әрі ақсия біткен. Сонысына қарап оны әлдебір жыртқыш жануарға теңеуге болатындай. Тиісті жерлерге хабар жіберіп жатырмыз. Енді өз басым осы Астанада тұратын география ғылымының докторы профессор Мазбаев Орденбек Білісбекұлы деген азаматпен хабарлассам, ол кісі айтады, бұл ұшатын динозавр болуы мүмкін дейді. Мен де қарастырып жатырмын, қосымша хабар айтамын. Ал енді сіздер де өз жұмыстарыңызды неғыла беріңіздер, байланыста болайық деген әңгіме айтқан. Иә, табиғаттың тылсым сырлары жетерлік. Алдағы уақытта оның нақты болжамы айтылып, белгісіз бас сүйектің сыры ашылар деген үміттеміз. Алайда ол да маңызды емес. Ең маңыздысы талай тарихты басынан өткерген әйгілі нысанның бүгінде өзі де жәдігерге айналып, халық игілігіне жарап тұрғаны. Бәйдібек ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Елекбеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.